Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен бүгін Грут. Иә, достар, бүгін біз деген Майнкрафт ойынының выживанияның үшінші бөлімін түсіретін боламыз. Әдеттегідей менің қасымда Ракоч KZ. Сәлем, достар. Иә, достар, видеоны лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Ендеше видеоға кеттік. Мінекей, достар, біз видеомызды бастадық. Короче, біз деген алдыңғы екінші бөлімде деген біз үйді салып, кәдімгідей ішіне қонып, ішіне көшіп кәдімгі болғанбыз. Бірақ та деген бұл аралда деген выживать ету бізге қиын болған. Сондықтан деген біз басқа аралға, басқа островқа кетуге шешім қабылдадық. Ендеше біз қазір кетейін деп тұрық. Заттарым, үйіміз барлығы осында қалайын деп тұр. Ё-моё. Мына бәрін алып кетеміз, ә? Кровать алып кетейік. Е, бәрін алып кетейік ал, е. Мен сыйғанша бәрін алып кеттік. Мен кровать жасап аламын. Жо, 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 мында кеше бәрін, мында, мында келе бәрін алып кел, алып ал. Керектісін алып алшы теге, керектісін. Так, керектілер бізге деген тек керектілерін алып болды. Алып отырсың ба? Дверь алып алшы, есік алып ал. Так, бізге дуб керек. Так. Топырақ та керек болады. Алып ал, алып ал. Пустой карта керек. Так, тағы не керек бізге? Железо бар. Болған сияқты ғой. Қойшы, железо бар ма? Опа, стекло бар ғой бізде. Стекло алып ал. Так, тағы не бар? Мына алайын. Кеттік енді. Е, не жасау, қайға салайық келе? Так. Қаз, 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 қаз. Ё-моё. Так, короче, бізге дейін не керек қой? Дуба қояйықшы. Дуба қояйық. Так, жеті десем де алып алдым ба? Алып алайын ма? Сосын, короче, лопата керек. Деревенский лопата керек. Қаз, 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 қаз. Так. Істедік. Енді, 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 енді. Осы керек. Қайық. Мен жасап алдым. Кеттік енді, бастық. Істедің бе? Так, болса, болса, кеттік, жүрші бұл. И бабаны іздеп жүрген қойларымыз ғой мынау. Шуыр жүр әнесі. Кетті, осы жақтан бастаймыз ба? Кеттік, мына жерден бастайық. Так. Оттың ба? Кеттік. Тіп-тіке баса берейік. Ё-моё, аңғара. Жерде бірдеңе бар ғой. Е, не анау, ей? Жердегі ма? Аңғара, аңғара. Қамал ғой мынау. Е, ба, мынаны қара, не мынау, ей, сонда? Ё-моё, достар, мынаны қараңыздар. Ішіне түсіп қарап кеттік. Ё-моё, мына қамалды қара. Мына ішіне кіре ме екен, ей? Бұрынғы заман сияқты ма? Типа қалып қалған бір. Мә, біз выживание екенбіз ғой, еба. Так, достар, короче, мынау бізге қызық болып тұр, мына ішіне кіру. Қазір біз деген, яғни, қалай айтсам болады, қазір осы, үшінші бөлім шыққаннан кейін, осы үшінші бөлімді жалғастырып тастайық. Содан кейін барып, осы қамал туралы түсіретін боламыз. Так, біз ары қарай кете берейік, кеттік. Мына қарай. Бізге ол өте қызық. Осы, сосын осында келесі видеодан, мысалы, бұл видео шыққаннан кейін келесі күн шығатын болады сол видео. Сол видеоға сол ракотчикіміз болатын боламыз. Сол видеоны іздеп, сол видеоны дегенде ана қамалдың ішін бәрін қарап. Так, достар, біз деген арал тауып алғанша. Опа, мына қара. Еба, қандай арал тауып аламыз қара. Еба, мына қара. Ей, анау не ғой, ей? Не деді, ема, атын ұмытып қалып тұрмын бар ғой. Е, бір ситте кездеседі ғой, білесің бе? Ана глинадан жасалған. Мына қара. Ё-моё. Мынау сирек кездесетін сит қой, білесің бе? Еба, мына қалай айтады еді, ұмытып қалып тұрмын бар ғой осыны. Ё-ма, мынаны қара. Кеттік, ішіне барайық, кеттік. Қаяқта қыл жүр? Е, қайық тұра берсін. Ё-ма, мынаны қара. Ё-ма, достар, мынаған енді міндетті түрде лайк басу керек қой. Ойда жоқта осындай тауып алдық. Глина. Глина іске қалай мир дей ма, осыны ұмытып қалдым бар ғой. Бірдеңе айтатын еді ғой. Осыны деп айтатын еді. Е, онда шахтаға шейін бар ма, бірдеңе ғой даже. Ана құлап кеттім. Ебать. Там де тас бар. Ё-ма, достар. Мынаны деген. Е, короче, аңғар, еба, біз ар жағында да арал көріп тұрмын, аңғар тағы. Соған бармадық па? Е, ар жағында бар екен тағы, аңғаршы. Соған барайық тағы, кетіп жүр, қаяқта болайық. Еба, достар, мына бұл үшінші бөлім бізге қызық болып кетті. Кәдімгі күтпеген жағдай, достар, мынау шынымен де. Так. Ё-моё. Так. Біз қайғымыз қай жерде тастап кетедік, е, бұл жерде? Сияқты ғой да. А, міне, міне, мынау. Осы жерге кеттік. Қазір. Бұл, бұл, бұл шеше, ба. Бұл кеттік, мен артынан келе бересің, ма? Достар, бұл деген, бұл үшінші бөліміміз деген. Қалай, үшінші бөлімде айтуға да келмейтін сияқты, себебі үшінші бөлімде арал іздеумен болдық. Сөйтіп бір қызық жағдай, мынаны қараңыздар. Біз деген осындай жер тауып алдық, глинадан жасалған. Мұнда тағы бар екен, мынаны қара. Бөлек тұрған. Бірақ бізге деген мынау керек емес, бұл глинада выживать ете алмайсың. Сондықтан да, еба, маған қарашы, әп-әдемі бар ғой. Еба. Так, біздерден выживать етіп үлгермейтін сияқтымыз да, Ракоч? Тем более түн Бана батады. аралға барайық. Қай арал, соны таба алмай тұрмық қой. Еба, мына жақта бәрі глина. Прикинь, таба алмайсың мұнда даже, еба. Так, достар, деген, короче, осы үшінші бөлім бізге өте қызық болып тұр. Өте, өте. Үшті бізде деген қандай судың астынан деген қамал тауып алдық. Үшті мынандай глина тауып алдық, глинаске арал тауып алдық. Қызық. Кел, осы жерге, кел, осы жерге тоқтайық, кел. Мында түсейікші мында. Мында бізге мүмкін емес сияқты осында. Ё-моё, красный песок. Мен осы аралдарды интернетте көріп жүрдім, осы көбісі тауып алып, міне, мінекей достар, мен де таптым мұны. Ё-моё, мына, мына жер бәрі глина ғой да, айтшы да, мынау. Иә, Бәсе, мынау глина ғой, еба. Я, достар, бұл видеоға лайк басуларыңыз керек. Біз енді ойда жоқты осындай тауып алдық. Тегін лайкты аямайтын шығарсыздар енді. Сіздерге ұнағанша барынша тырысып жаттырық. Осыдан кейін төртінші бөлім бізге өте-өте қызық болып тұр. Себебі осындай арал тауып алдық. Және де осы видеодан кейін жаңа судың астынан тауып алған қамал туралы. Әне қалай айтсам болады. Шахта деймін, ал дейтін еді оны. Короче, қалай, тип, жоқ, пещера деп айтуға келмейді, не. Су астындағы қамал дейікші, да? Соны тауып аламыз. Тауып алдық, короче. Сол туралы енді видео түсіретін боламыз. Енді достар, видеоны ұнаса лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Біз, яғни, осы бөлімде выживать етеміз деп ойладық, бірақ та осындай жағдайға ұшырап тұрық. Келесі бөлімде арал тауып алып, сонда деген, короче, выживать ететін боламыз. Ендеше, сіздермен болған мен бүгін Грут және де Ракочи KZ. Иә, достар, видеодан соң лайк басыңыздар. Ендеше, сау болыңыздар.